Филиппинде апта басында соққан сұрапыл дауыл мен су тасқынынан қаза тапқандардың саны 90 адамға жетті. Ондаған тұрғын үсті-күйлі жоғалып кетті. Дауылмен бірге жаңбырда толассыз төпелеп, су тасқыны мен лай көшкіні жүрді. Көптеген елді мекен су астында қалған. Кей мәліметке қарағанда 2000 тұрғыны бар елді мекенде сел жүріп өткен. Жалпы табиғат апат аймағында 270 мыңнан астам тұрғын қалып отыр. Қазір лүй жел елдің батысына қарай ойысқан. Осыдан кейін Палаван аралына қауіп төнеді. Айта кетейік, Филиппинде жыл сайын 20-ға жуық сұрапыл дауыл соғады. Табиғат апатынан ондаған адам опат болып, мемлекетке орасан зор шығын әкеледі. Мысалы, 2013 жылы Хайян дауылы 8 мың адамның өмірін қиып, 200 мың тұрғын баспанасыз қалды.